арасында, жалпы қазіргі уақытта балалар арасында белгісіз бір вирус тарай бастады деп. Ол қандай вирус, неден сақтануымыз керек осы туралы? Ақпарат айтсаңыз. Негізі бұл бейтаныс вирусқа жатпайды. Респираторлы синцитиалды вирус деп атаймыз. Алайда бұның кездесу жиілігі өте аз болады. Дегенмен, егер де салыстыратын болсақ, әрине бүгінгі таңда өте аз кездеседі ғой, бірақ 2010-2012 жылдары оның кездесу жиілігі жиілеген. Дегенмен де бұл енді вирус көбінесе 2-3 жасқа дейінгі балаларда жиі кездесіп тұрады. 7 жастағы балалар тез бұған бейім болады. Маусымдары бұл қыс айлары және де көктем айлары болады. Негізгі бұл вирус жалпы кез келген жедел респираторлы вирустар интоксикация деп айтамыз ғой. Дене қызуының жоғары көтерілуі, енді катаральды белгілер айқын болады. Бірақ осы респираторлы синцитиалды вирусқа тоқталатын болса, бұның негізгі зақымдайтын органдары дейміз, төменгі тыныс жолдары. Бұл майда бронхтар зақымдалады, периферический, шеткі, сондықтан да бұл бронхиолит деген ауруды туғызады. Негізгі клиникалық көрінісінде балаларда ұстамалы түрде құрғақ жөте пайда болады. Балаларда ентікпе, ең қиналатын сол балалар. Әрине, балалар тұншыға бастайды, ентікпе пайда болады, тынысы жиілеп, тыныстың шығаруы қиындай түседі. Міне, дәл осы кезеңінде бұл балаларда коклюш деген ауру бар, соған ұқсас келеді, бірақ бұдан айырмашылығы бұл көбіне балаларда абсорптивный синдром дейді, яғни баланы тыныс алу қиындайтын осы синдроммен жиі айқындалады. Енді қазіргі таңда бұның жиілігі өте төмен, сондықтан да енді беймәлім, бейтаныс деп жатқанымыз шығар. Дегенмен де көбінесе бұл аурумен енді балалар өте жеңіл түрде ауырып өтеді, тіпті мына жедел респираторлы вирусты инфекцияда мұрнынан су ағып жөтелдің өзі де осы РС вирустың жеңіл түрі де болуы мүмкін, оны енді анықтап жатқан ешкім жоқ. Дегенмен де жеңіл түрде осы құрғақ жөтелмен де байқалып өтуі мүмкін. Негізі Раушан ханым, қазір жаңа өзіңіз айтып өттіңіз ғой, әсіресе мынау кішкентай балалар, 1 жас пен 3 жастың аралығындағы балаларда жиі осы аурудың түрі кездесіп жатыр деп вирустың, иә. Бірақ жақында ғана менің бір таныс сіңілім ауруханада баласы босанды, одан кейін баласынан кішкене осы жаңа тыныс жолдары ауруларының белгісі байқалғаннан кейін екеуі де ПЦР тапсырған, анасында теріс, баласында оң нәтиже көрсеткен жаңа туылған бала. Егер де мысалы қараңыздар, осы жаңағы вирустың коронавирусқа бірден бір тікелей қатысы бар ма? Респираторлы вирустың ба? Жоқ, коронавирусқа қатысы жоқ. Бұл жалпы жедел респираторлы вирус инфекциялардың бір тобына жатады. Көбісі шатастырып жатады ғой мысалы. Әрине, енді жедел респираторлы, мысалы коронавирустың өзі жедел респираторлы вирусты инфекцияның қатарына жатады. Міне, бүгінгі талқылап жатқан респираторлы синцитиалды вирусты бұл жедел респираторлы вирусты инфекцияның бір тобы. Бірақ жаңында алайда өз РНК, ДНК құрамындағы байланысты бұлар ажатылып жатады. Клиникалық белгісі бойынша, емі бойынша, бірақ бүгінде енді вирустарға қарсы дәлме-дәл бір анық дәрі-дәрмек табылған жоқ қой. Сондықтан да бұлардың емі көбінесе симптоматикалық деп атаймыз. Яғни қандай клиникалық белгілері пайда болса, соған қарсы күресіміз жүргізіліп жатады. Енді мына сұрағыңызға жаңында анасында теріс нәтижелі, балада оң нәтижелі болды деп атап жатырсыз. Жаңа туылған, міне бүгін босанған балада болды. Мүмкін бұл жағдайда егерде анасы жүктілік кезінде ауырып өткен болса, және бұның көрінісі анығырақ, яғни белсенді түрде өткен болса, яғни бүгінде бұл трансплантарлы түрде балаға беріледі деген дәлелдемелер бар. Міне соның себебінен балада оң нәтиже берілуі мүмкін. Немесе бұндай жағдайда тағы да балада бірнеше күннен кейін қайталап осы ПЦР анықтамасын алып жатады. Егер де ол теріс нәтижелі беріп, оның клиникасы байқалмаса, онда ол мүмкін қандай да бір тексеріс кезінде кінәрат та болуы мүмкін. Енді қазіргі уақытта педиатр болғаннан кейін сізден сұрау енді міндетіміз деп ойлаймын, себебі қазір бізді көріп отырған қаншама ата аналар қазіргі күзгі уақытта енді жыл сайын болатын тұмаудың маусымы қазір бізде, бірақ дегенмен де қазіргі коронавируспен жаңағы шалды осы вирусқа шалдығып жатқан оқушылар арасында да өте көбейіп кеткен.
ол болмас үшін, қаншама сақтық шараларын сақтап жатқанның өзінде, бәрібір сондай жағдайлар жиі кездесіп жатыр. Оны болдырмау үшін не істеуіміз керек, ата-аналарға қандай кеңес айтасыз? Осы сұрақ өте жиі. Жиі қойылады, себебі жиі қойылған сайын, біз ата-аналардың есіне салып тұруымыз керек деп ойлаймын. Әрине, сөзіңіз өте орынды. Бұл жерде енді балаларды қорғау есебінде қазір енді 12 жастан жоғары балаларға вакцинацияны тағайындап оны ұсынып жатыр ғой. Бірақ шын айту керек, оған бас тартатын қарсы келетін ата-аналардың саны өте көп. Сондықтан да осы жерде енді басқа сақтық шаралардан басқа енді вакцинациялауды астын сызып отырмыз. Сондықтан да ересектер қауымын осы вакцинациялау керек. Егер де 70-80%-ға жететін сандар туып жатса, онда мүмкін осы балаларымызды вакцинациялаудан бас тартуға да мейлінші болады деген мен өзім жеке түсініктемін. Жеке түсініктемін. Сондықтан да егер де біз ересектер қауымын осыны белсенді түрде қолға алатын болсақ, әрине балаларымыз ауырмайды. Себебі қазіргі таңда рас, балалардың арасында жұқтыру жиілігі өте айқындап жоғарылап кетті. Бірақ егер де оны сараптайтын болсақ, неліктен екенін, баладан арқылы жұғу емес, бала үйінде отбасынан ересектерден жұқтырып отыр көбінесе. Бұндай жағдайлар өте көп. Тіпті осы коронавирусты инфекцияның енді ахуалдың ең алғашқы кезеңдерінде балалардың арасында тарап жатқанын өзінде де өте жиі айттық. Себебі баладан балаға жұқтыру жиілігі ғылыми деректер бойынша 0,3%-ді құраса, ересектерде 10% жоғарырақ болады. Сонда балаларымыз жанды отбасынан ересектерден жұқтырады, ал ересектердің енді бір-бірімен басқа да қатынасуы өте жоғары ғой. Сондықтан да міне алдымен біз ересектер өзімізде бастап осы барлық шараларды қолданатын болса, балаларымыз бүгінде ауырмайды деген үлкен сенімде боламыз. Иә, өте дұрыс айтасыз. Себебі көптеген ата-аналар мектепке барып, сол мектептен жұқтырды деген іштеріндегі жаңа қорқыныш, іштеріндегі бір өзінің бір сенім алған дүниесі бар. Мінекей қымбатты ата-аналар, өздеріңізде қазір Раушан ханымның аузынан естідіңіздер, жалпы үйдегі ата-ана тарапынан, жалпы үлкендердің тарапынан толық вакцинаны алған жағдайда біз осындай проблемадан құтыламыз деп ойлаймын. Тезірек балаларымыз да сауығып, ауырмай өздерінің ортасына қосылып, аман-есен сабағын ары қарай жалғастыра береді. Сондықтан да енді қазіргі күзгі уақытта ең алғашқы, ең бірінші жаңағы есте сақтайтын қысқа нұсқа бір кеңес айтыңызшы балалар ауырмас үшін. Дәрумендер ішу керек. Ең бірінші баланың тамақтануы. Иә, тамағы дұрыс болу керек. Алғашқы бірінші байланыста, жоқ, кешірім сұраймын. Бірінші сменін деп отқанда, сол балалар таңғы асын ішпей кетіп жатады. Алғашқы ауысымда оқиды. Алғашқы ауысымдағы балалар, яғни міндетті түрде баланың тамақтануы бірінші орында тұрады. Енді мезгілге сай киіну керек екенін айтудың қажеттілігі жоқ шығар, бірақ дегенмен де баланың күн тәртібі дұрыс болу керек. Бала сағат кешкі 10-да ұйықтау керек. Күннің бойы баладағы белсенділігі жоғары болу керек. Сырт ортаға шығу керек, дәрумендер шығу керек, дәрумендердің түрі деген кезде енді бұлар поливитаминді түрінде емес, моновитаминді түрінде қабылданған оның тиімділігі өте жоғары болады. Бұнда Д дәруменнің астын сызып айтамыз. Д дәруменді бұл прогормон болғандықтан тәуліктің алғашқы бірінші жартысында ішу керек, себебі ол белсенділік тудырады. Сонымен қатар С дәруменін айтамыз. Және де енді цинк дәруменін де айтып жатамыз, иә, балалардың тұмау ауруларына қарсы қажетті ең негізгі дәрумендерді. Енді баланың тамақтануы деп алдымен айтып кеттім. Бұнда тамақтануында ақуыз, көмірсу, әсіресе мына май қышқылдары деп айтамыз. Себебі баланың мына ой өрісінің дамуына, тіпті оның жадыда есте сақтау қабілеттілігіне өте жақсы әсерін тигізетін осы май қышқылдары. Сондықтан да ата-анасы баланың күн тәртібіне, баланың тамақтануына, өмір салтына неғұрлым жақсы көңіл бөлсе, онда балаларымыздың денсаулығы өте мықты болады деген сенімдемін. Иә, рахмет көп. Енді біз осы балалар тақырыбы, жалпы қазіргі уақыттағы елдегі індет, осы жөнінде біз мамандарды жиі шақырамыз. Студиямызға келгеніңізге көп рахмет. Бізде қонақ болған врач-педиатр Раушан Құлжабаева. Көп рахмет сізге. Қуаныштымын.